Түркиядағы Асам стратегиялық зерттеу орталығында Астана әлемдік дипломатия орталығы атты конференция өтті. Алқалы отырысқа жоғарғы оқу орнының профессорлары, түріктің белгілі саясаттанушылары мен осы елдің жетекші басылымының журналистері қатысты. Басқосуда сарапшылар қазақ елінің сыртқы саясаты жайлы мазмұнды баяндамалар жасап, ой-пікірлерін ортаға салды. Астана әлемдік дипломатия орталығы. Осы тақырыпты арқау еткен Стамбулдағы конференция Қазақстанның әлемдік қауымдастықтағы орны мен рөлін айшықтап берді. Алқалы жиында стратегиялық зерттеу орталығының сарапшылары қазақ елінің тәуелсіздік алған сәттен бергі саяси және экономикалық реформаларына шолу жасады. Конференцияда алғашқы болып сөз алған Түркияның Әзербайжан және Польшадағы бұрынғы елшісі, тәжірибелі дипломат Эжвет Тежан Қазақстан ұлтаралық татулық пен достықтың тал бесігі. Ол өз аймағында һәм халықаралық аренада осы бейбіт сүйгіш ұстанымынан айнымай, көпке үлгі болып отырған дара мемлекет деп атап өтті. Қазақстан тарихында алғаш рет Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне төрағалық етті. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық сынды іргелі ұйымның төрағалық тізгінінде ұстап, үлкен саммитін абыроймен өткізді. Бұл іс-шаралар қазақ елінің әлемдік қауымдастықтағы жоғарғы мәртебесінен хабар береді. Мемлекет тарихындағы осы елеулі жетістіктерді президент Нұрсұлтан Назарбаевтың көреген саясатымен сабақтастырамын. Ол араздасқан елдерді татуластыруға асығатын, диалогқа ашық, болмысынан реформатор басшы. Бүгінгі конференцияда сарапшылар Ақорданың Сириядағы дағдарысты реттеудегі қосқан үлесіне де кеңінен тоқталды. Стамбул университетінің профессоры Ферман Демиркол Шам еліндегі жанжалды доғару үшін Астана сындарлы келіссөз алаңына айналып үлгерді дейді. Оның пікірінше, қазіргі таңда Женевадағы жиынға қарағанда Астана процесі нәтижелі өтіп жатыр. Барысшыл бір дәулеттер, барысшыл бір топлымдар. Жанжалдасқан тараптарды жарастырып, бейбіт келісім жүргізу міндетін осы күнге дейін Швейцария атқарып келді. Сириядағы қақтығысты бейбіт жолмен реттеуде Астана процесі де өзіндік өрнек салып, Қазақстанда әлемдік дипломатияның ордасы бола алатынын жаһанға жайып салды. Менің ойымша, Қазақстанның сыртқы саясаттағы ұстанымы бітімгершілік миссияларды табысты жүргізуге толық мүмкіндік береді. Ертең Түркия астанасы Анкара қаласында Астана процесінің кепілгер елдері Ресей, Түркия және Иран президенттерінің үш жақты кездесуі өтеді. Бұл басқосуда Сирияның егемендігі, тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығын қолдау туралы ортақ мәлімдеме жасалады деп жоспарланып отыр. Ол туралы кеңірек ертеңгі жаңалықтарда айтып беретін боламын. Ержан Жүніш, Седат Денли, Хабар 24, Стамбул.